Ассаламу алейкум, ағайын. Хабарыңызда қош келдіңіздер. Алтын уақыттарыңыздың әр минутын әнмен әрлеуге, сазбен сәндеуге барымызды саламыз. Барымызды салу үшін бастау керек. Ендеше көп созбайық. Бастайық! Айнұр, осы жұрт жақсы әнмен жаман әнді қалай айырады? Енді әр кімнің талғамы әр түрлі ғой. Бір кәлләде бір қиял деген сияқты. Жоқ, мен қазір айтарым, әр кәлләде әр түрлі қиял деп. Сонда да әнге деген бір ортақ талап бар шығар енді? Енді әрине бар. Біріншіден, жақсы әннің жақсы орындаушысы болу керек. О, дұрыс талап. Екіншіден, жақсы ән махаббатты тудыру керек. Елге деген махаббат, отанға деген махаббат, жарыңа деген махаббат, сөйтіп-сөйтіп кете береді. А, бұл да дұрыс екен. Ал үшіншіден, жақсы ән көңіл күйді көтеру керек, шабыттандыру керек міне? Осы талаптарды болып қалатын шығар, Айнұр. Болып қалады? Оны не үшін сұрадыңыз? Қазіргі орын алатын ән деймін, жақсы ән екеніне көзімді жеткізейін деп едім ғой. Оған күмәніңіз болмасын, шәке. Өз еліміздің әндердің бәрі әдемі. Шіркен, қандай тамаша ән. Жаным жадырап, шабытым шарықтап кетті. Енді жауабым, нақты әрі толық ба, Айнұр? Қанағаттанарлық.
мәссаған қанағаттанарлық, қанағаттанарлық дейді, тек қана бар болғаны қанағаттанарлық. Міне, осы сөзді айтам деп, тілімді қырық жерден сындыратын болдым. Қанағаттанарлық, қанағаттанарлық. Тілі сынбайды, тілде сүйек жоқ. Тілде сүйек болмаса, сен жоқ болса, неге сен тіліңе сүйеп тұрсың? Жәке, сіз филологиялық, гендерлік төбелесті бастайын деп тұрсыз ба? Жоқ, мен бастайын деп тұрмын, өзім ғой бастаған. Міне, тағы да филологиялық, гендерлік, тендерлік деп тағы да тілімді қиратып атсың. Ендеше басыңызды қатырмау үшін бір буынды сөздермен сөйлейін. О, сөйлеп көріңіз бір буынды сөздермен. Жарайды, онда келесі шығатын әншіні бір буынды сөздермен хабарлаңыз. Кәм жол бір, қарсы алыңыздар. Тоқтаңыз, мен түсінбедім, көрерменде түсінген жоқ. Ал Кәмшат Жолдыбаеваның тыңдармандары бәрінде түсінді. Жәке, сізге қазақ халқының әндерінен басқа, қандай халықтың әндерін айтасыз? Мен мына қазақы кең көңілмен айтайын, баған барлық халықтардың әндерін айт. Мен бәрін жақсы көрем. Ал жақсы, ал қандай тақырыптағы әндерін айт? Мен енді онша көп тақырып таңдай бермеймін, мысалға маған әуен ұнаса, тақырыбы да ұнайды. Жылт-жылт етіп бір нақты жауап бермедіңіз ғой.
неге сонша маған тергеу сияқты қадалдында қалды? Енді қазіргі орын алатын ән ұнай ма, ұнамай ма, соны білгің кеп тұр. Жоқ, ол көрерменге ұнаса, маған қалай да ұнайды. Тағы да нақты жауап жоқ. Бір қадалған жерден бір қаналмайтынан қоймайды екесін. Бірінші әнді тыңдатыңыз, тыңдайық, естейік, содан кейін өзіміздің ойымызды айтамыз, өзіміздің жағы пікірімізді айтамыз ғой. Жақсы, тыңдайық, жағына тыңдамай, жауабыңызды дайындаңыз. Стучатся в разные двери, словно иголка сердце кольнуло, сердце запело, и упорхнуть небесною пташкой я не успела. Птичка, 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 невеличка, да. Птичка, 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 невеличка, да. Птичка, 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 невеличка, да. Птичка, птичка. В этих глазах бездонных тону я, разум теряя. Только тебя всем сердцем люблю я, слышишь, родная. Благодарю, что вовремя сердце песню запело. И упорхнуть небесною пташкой ты не успела. Птичка, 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 невеличка, да. Птичка, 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 невеличка, да. Птичка, птичка, сердце запело, чтобы упорхнуть небесною пташкой ты не успела. Птичка, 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 невеличка, да. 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 Айнұр, сен кейін кезде көп ашуланатын боласың ғой деймін. Қарашы ана маңдайларыңа, мына көзіңнің жандарына не түсе бастапты, сызықтар түсе, әжімдер түсе бастапты. Ой, бір деңе деп айтса болды, көзің төңкере қалады. Егер бұлай мына ашулана берсеңіз, әжім көбейіп кетеді. Жәке, енді қалай ашуланбайсың? Ренжіте бересің, ренжіте бересің адамды. Кім мен ренжіп тұрмасам? Енді мен ренжіт. Жарайды, ренжімеңіз. Егер ренжіп жүрсеңіз, мен сізді күлдіртейін. Күлдіртейін ба? Онда тыңда. Жақында бір танымал теледиктор қайтыс болды. Жәке, ол күлкілі емес. Жоқ, енді бастадың ба, соңына дейін тыңдасаңызшы. Сол енді қаншама жыл мына телевидениеде жаңалық жүргізетін теледиктор болып жұмыс жасаған ғой. Бақыс енді талқан таусылатын кезде білген, сезген сол достарына айтты, егер мен қайтыс болған жағдайда мен құлыптасыма жүздескенше ағайын деп жазып қойыңдаршы деп аманаттық тапсырған ғой. Сөйтсе аналар достар қайтыс болғаннан кейін баста құлыптасын орнатып, құлыптасқа жазып қойыпты. Жүздескенше ағайын деп жазып қойыпты дейді. Бастан ақ біліп едім, күлкілі емес екен. Жәке, қойыңызшы. Жоқ, онда басқасын айтайын. Одан да әнге кезек берейік.
Эгнатия стетракося экси, драва такси зиму пина пекси. Трава мимо сдики и тоня, сура медин кухла воня. Опа, опа, табузукя, опа, те, опа, хламас, тизо из мастака стукя, медленки так сек нас. Опа, опа, табузукя, опа, те, опа, хламас, тизо из мастака стукя. Кезек берейік. Айны сонда менің әңгімемді тыңдамайсың ба? Енді сіздің әңгімеңіз күлкілі емес болып тұр, Жәке. Жоқ, күлкілі болмаған менің үйткені менің әңгімелерімнің астары тереңде. Өте, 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 өте тереңде. Ал жарайды, онда сенің әңгімеңді тыңдайық. Бар ма айтар әңгімеңіз? Әрине бар, әрине бар. Бір күні күйеу әйеліне, сен неге күн сайын шопингке бара бересің, мені кедей қылатын болдың ғой депті. Сонда әйел тұрып, сен егер маған ұрсатын болсаң, кедей боласың деп, сонда ұрсу мен кедейліктің қандай балансы бар десе, шопинг бұл антидепрессант. Сен маған ұрысқан сайын, мен дүкен аралайын депті. Міне, әңгіме бітті, неге күлмейсіз? Әңгіме бітіп қалды ма? Иә. Мен ойлап отырмын ғой, әңгіменің аяқ қаз бұл аяқталады екен деп. Шопингмен депрессиямен қоса деп жақтан қон жидады екен деп отырсам, әңгіме бітті ма? Бағана айтып едім ғой, әнге кезек берейік деп. Yaşa har
Мен әңгіме айттым, ұнатпадың. Сенің әңгімеңін мен түсінбедім. Бір әңгімеміз жараспады деген осы шығар деймін да. Енді істейміз ал. Жақсы, ән тыңдап тұра берейік. Қалай сонда, құр ән тыңдап тұра береміз бе? Енді құр тыңдауға ұялсаңыз, билеп тұрыңыз. Біз ән тыңдап билеуге келген көрермен емеспіз бе? Онша емес жүргізгенше, жақсы тыңдарман болып отырған артық емес пе? Айнұр, жақсы тыңдарманға төленбейді ештеңе. Сондықтан да біз жүргізуші болып қалуымыз керек, сондықтан бірдеңе істеуіміз керек. Оның сұрасы жағын ойламаппын. Қалай жүргіземіз, не айтамыз, ойлану керек. Ойланайық, ойланайық. Біз ойлана тұрғанша көрерменіміз ән тыңдай отырсын. Жүріңіз, ойланайық. Қымбат қой атың маған, Туған ел батыр баба. Найза қайнамыз отыр, Өзімде лапылдаған, Күлі бол жатыр далам. Туған ел, қазығыздан ам, Сағын ғашық мен бір бала кем. Туған ел, қазығыздан ам, Қасиетті сағын. Мен бір бала ел, Туған ел, Қазығыстаннан, Қасиетті саған бәріне, Қасиетті саған бәріне. Бірдеңе ойлап таптыңыз ба? Жәке, сіз бірінші айтыңыз, әйтпесе, мен айтсам, тағда менің ойымдағы нәрсе болған еді деп дауышқарасыз. Қашан, мен дауышқарып жүрім ба? Ой, кешіріңіз, басқа кісі екен ғой, кешіріңіз. Ой ба, басқа кісі мен шатастырып, ә? Бірақ бәрібір сіз бірінші бастаңыз. Онда мен бітейін. Айта салам, менің ойымша,
қазір көрермендерге әр түрлі пайдалы кеңестер айту керек. Көктем келді дегенде. Мысалы қандай пайдалы кеңестер? Мысалы, қазір көкөніс өте қымбат. Қиярдың бағасы деген тіпті шарықтап тұр. Бірақ ғалымдардың айтуы бойынша қиярдың 90% судан тұрады. 90% суды қымбатқа сатып алғанша жай суды тегін ішіп жүре берген пайдалы емес пе? Міне, жазып алыңыздар. Шынымен де пайдалы кеңес екен. Міне, онда менің пайдалы кеңесімнің құрметіне пайдалы ән тыңдайық. Аш керуміз товар тон куца, сәрі им ахир дарца. Сыртум, а мы ничем канадаг.
Жәке, енді пайдалы кеңестеріңізді тағы айтыңыз. Айтайын. Қандай кеңестерді айтып бересіз кім салға? Ең пайдалысын айтыңыз. Айнұр, менде кеңестерінің барлығы пайдалы ғой. Мысалға, қазір есіме түскенін айтайын мысалға. Ескертемін, ешқашан, тағы да қайталап айтам. Ешқашан су қолыңызбен тоғбар сымды ұстамаңыз. Жәке, оны бәрі біледі ғой. Егер су қолмен сымды ұстаса, тоқ соғады. Деп тоқ соққан ол онша емес, ол түк емес. Егер сен ана су қолыңмен барып тоғбар сымды ұстасаң, сым шіріп кетуі мүмкін. Жәке, дұрыс бірдеңе айтамай десем? Ойбай, келіп отыр ғой маған. Тағы бірдеңе ойлап таппай тұрған кезде әнге кезек берейік. Менің кеңестерімді жақтырмадың. Я, өзің бірдеңе бір тақырып ойлап таптың ба? Әрине ойлап таптым. Менікі де пайдалы кеңестер. Идея бірақ менікі ғой. Идея сіздікі, бірақ менің кеңестерім пайдалырақ. Охо, қалайша? Міне тыңдаңыз. Күліп жүрсең, досың көп болады. Тыржиып жүрсең, әжімің көп болады. Бәрі солақ па не? Тағы да бар, бірақ бір-бірлеп айтпасам, түйіріп қаласыз. Айта бер, түйілмейін. Бағын айттым ғой, су тегін, сонда сумен жылжытып жібереміз. Сізге дауа жоқ екен. Ал енді келесі кезекті тағы да ән би берсек. Казала, понедельник, видим разом, по бургену, я пришел к тебе, нема, ты дна мол, ты дела, ты
ти ж мене підвелула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розбужила, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розбужила. Я казала у вівторок, поцілую разів сорок, ти прийшов, мене немає, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розбужила, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розбужила. Ти казала усі ряду, підем разом по череду, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Я казала у четвер, підем разом на концерт, ти прийшов, мене нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Казала у п'ятницю, підем разом по пшеницю, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ой. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Я казала у суботу, підем разом на роботу, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Я казала у неділю, підем разом на весілля, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Енді пайдалы кеңестер айту кезегі сізде жәке, бірақ ең дұрысын айтыңыз. Жоқ, онда тыңдаңыз, тыңдап алғанда сіздер бір құлақпен тыңдайсыздар, екінші құлақтан шықпайды, жазып алыңыз. Мысалға мынандай, балаңды тәрбиелеме, ол саған тартады. Өзіңді тәрбиеле, түсіндіңіздер ме? Түсінбесеңіздер жазып алыңыздар. Балаңды жәке, тоқтаңыз, тоқтаңыз. Бұл сіздің кеңесіңіз емес, бұл Жапон халқының нақыл сөзі. Осы сенің білмейтінің жердің астында осы, Айнұр бар ғой, Жапон достарыма бір жендік жасай қояйын деп едім, оны да біліп қойдың, а? Жәке, енді бұл досыңыздың шығарған ақыл сөз емес қой. Ерте кезден келе жатқан ақыл сөз. Айнұр, өзің танымасам да, ұрпағын танимын. Менің Акайо деген Жапон досымның Ишиё Кюки деген тілім келмей қала береді осыған, жетінші атасы шығарған нақыл сөз екен бұл ше. Жарай, жәке. Бірақ келесі жолы өзіңіздің не болмаса атаңыздың нақыл сөзін айтып келіңіз, жарай ма? Ал қазір кезекті әнге берейік. Дякую за перегляд!
Кезек сіздікі. Қандай ақыл, нақыл сөздеріңізді айтасыз? Сіз бағана Жапон халқының нақыл сөзін айттыңыз, дұрыс қой? Иә. Енді мен Әзербайжан халқының нақыл сөзін айтайын. Оға. Назарымыз сізде. Әзербайжан халқы айтады. Басқалар арық болса көтер алмай өледі. Тек адам ғана семіздікті көтер алмай өледі. А, Айнұр, мына нақыл сөзіңізді бір жерде естіген сияқтымын, а? Иә, естідіңіз. Ол қазақтың семіздікті қой ғана көтереді деген мәтелі мен мағыналас. Дәл айтасын. Мына бірақ Әзербайжан ағайындарымыз төтесінен тартқан екен. Ал қазекем астарлап жеткізген ғой шіркін. А? Thank you.
мен сүйеттің әнін қайды жадырлатшы шырайлым жаралғандай сағыныштан қайда сенің жақсы әнің жүрегімді жарып ұшқан дауысыңды Сен Әзірбайжан ағайындарымыздың нақыл сөзіменен қазақтың нақыл сөздерін салыстырдыңыз ғой. Yeah. Мен де сөйтсем деп отырмын. Сіз де Әзірбайжанның нақыл сөздерін алдыңыз ба? Жоқ. Менің Қытай досым бар. Содан естігендерім бар. Yeah, Қытай досыңыз не дейді? Менің Бужоу деген досым айтады. Ақылды адам аурудың алдын алады. Ақылсыз адам емделеді дейді. Соның қазақша баламасын білесіз ба? Әрине білемін. Ауырып еміз дегенше, ауырмайтын жол ізде. Дұрыс таптың. Осы нақыл сөздерді кім-кімнен алады екен деймін да? Басқалар қазақтан ба, болмаса қазақ басқалардан ала ма? Жеке, негізі ешкімнен алмайды. Нақыл сөздердің авторы өмір. Ендеше осындай ақыл, нақыл сөздерден кейін кезекті бір тамаша әнге берсек қалай қарайсыз? Мы плохо говорим по-русски, но с измольства мы почичайне не чурались. Дабы не пропали наказы пращуров наших семи педей во лбу. А то челом бьем, а лимы не рус. Старенький, эх, да не почеты, старенький. Жеке, қандай халықтан тағы достарыңыз бар? Охо, Айнур, қайсы бірін айтам. Бес сорлықты мекендеген барлық ұлттардан досым бар деп айтсам, артық айтпағандық болар. Досы көп адам гүл, досы жоқ адам құм дейді. Менің Арабияда тұратын әл-бәхәт деген досым айтады. Досы көпті жау алмайды, ақылы көпті дау алмайды деген біздің мақалмен мағыналасы екен. Кім айтса да, қалай айтса да мағынасы бір. Досты ол үлкен байлық. Сол байлықты сақтай білейік. Бәйгеге тігіп бастарын, адалмыз дейді.
Сармайтын, аласармайтын асқағын. Шалғанда мынау жаныңда жүрген бақыт қой. Жауға да бермес, тауға да бермес достарың. Шалғанда мынау жаныңда жүрген бақыт қой. Жауға да бермес, тауға да бермес достарың. Сан тарау жолда жүрсең де бөлек дара-дара. Достарай достар, адал көңілді алалама. Ай, сан тарау жолда жүрсең де бөлек дара-дара. Хей, дара-дара. Достарай достар, досыңның жанын жаралама. Жаралама. Жасындай ойнап жан үшін әппі ағар үшін. Көтеріп жүрген жұртымның ардай намысын. Достықты туғып желбіретіндер жігіттер. Қуансын елім азамат ердің бағы үшін. Достықты туғып желбіретіндер жігіттер. Қуансын елім азамат ердің бағы үшін. Сан тарау жолда жүрсең де бөлек дара-дара. Достарай достар, адал көңілді алалама. Ай, сан тарау жолда жүрсең де бөлек дара-дара. Хей, дара-дара. Достарай достар, досыңның жанын жаралама. Жаралама. Бойында намыс жүрегі өрттей от жалын. Достарды көрсең жалында тұрар шашының. Қаймықпас, қайтпас, қатары мәңгі бұзылмас. Қайдасың қайда, қайдасыңдар ей достарым. Қаймықпас, қайтпас, қатары мәңгі бұзылмас. Қайдасың қайда, қайдасыңдар ей достарым. На-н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 ай, най-на-на. Хай, на-на-на-най-ным, на-на-на-най-ным, най-на-на. Сан тарау жолда жүрсең де бөлек дара-дара. Достарай достар, адал көңілді алалама. Ай, сан тарау жолда жүрсең де бөлек дара-дара. Хей, дара-дара. Достарай достар, досыңның жанын жаралама. Жаралама. Мінекі, құрметті көрермендер, бізге кесіп пішілген уақытымыз да өз мәресіне жетті. Алайда алдымызда талай қызықты кездесулер бар. Сол кездесулерге кешікпей келіңіздер. Қызық болады. Хабар арнасындағы тамаша кештерде жүздесе берейік. Сіздерге бүгін қызмет еткен Айнұр Ілиясова және Жанатбек Байтеков. Аман сау болыңыздар! Жоталардан желісті көп қарағай, көп баладай, көбір-көбір кеңісті. Қасқа болап, тастан болап, бара жатыр шапқылап. Айқай тастыр саққылы шыңылдаған, сыбырлаған. Айқай тастыр саққылы бір жүрекпен дір-дір еткен
асыл талдар жасталдар. Емренген, кебренген, аппаса тас қаралар. Күннен бәркі, күлден көркі, тау тамаша тауалы. Қаппар басын, қалтасын көрген сайын жаңалы. Қатпар тасын, шат қалбасын көрген сайын жаңалы. Жатқандай бала шағын, бола шағын көптеп келе жатқандай, көптеп келе жатқандай.